Қостанайлық сүт өндірушілер Ресеймен арадағы тауар айналымын арттыруды көздеп отыр. Биыл өткен жылға қарағанда экспортталған сүттің көлемі 4 есе ұлғайған. Мысалы, өңірдегі сүт өнімдерін шығаратын зауыт көрші елге бір жылда 1 миллиард теңгенің тауарын жөнелтті. Тұтыну нарығы шекаралас облыстардан бөлек Мәскеу қаласы мен Сібір аймақтарын қамтыған. Бұл зауытта сүт өнімдерінің 70-ке жоқ түрі шығарылады. Өндіріс барысы соңғы үлгідегі ақылды машинамен басқарылады. Автоматты жүйе әр желіні белгілі бір өнімге сәйкестендіріп, рецептің көлемін және мерзімін өздігінен реттейді. Адам технологиялық процеске араласпайды. Мына желіден қаймақ шығарылады. Оның сағаттық қуаты 2 тонна. Бұл шамамен 5000 стақан қаймақ. Робот бәрін өзі өлшеп, өнімді дайындап қояды. Кәсіпорында сапа мәселесі басты назарда. Шикізаттан дайын өнімге дейінгі үдеріс 4 зертханада қадағаланады. Өнімнің жарамдылық мерзімі шектеулі болғандықтан оны дайындау жеделдікті талап етеді. Бұл тұрғыда заманауи жабдықтардың мүмкіншілігі зор. Ашытылған сүт өнімдерінің кез бұзылатынын ескерсек, оларды дереу ыдысқа құю керек. Ал біздің мамандар бұл шаруаны қашықтықтан компьютердің көмегімен онлайн режимде орындай алады. Жүйе арнайы бағдарламамен жүзеге асырылады. Қаймақ, айран және басқа да сиыр сүтінен жасалатын сүт өнімдері 4 жыл бойы Ресейге экспортталып келеді. Биыл сыртқы нарыққа жіберілген тауардың үлесі 12%-ке артты. У нас есть филиал в Челябинске. Челябі облысында филиалымыз бар. Мәскеу қаласында жаңадан дүкен аштық. Сондай-ақ біздің өнім Қазақстан бойынша Астана, Алматы қалаларында сатылады. Былтыр зауыт балмұздақ өндірісін қолға алды. Тіл үйірер тәтті өнімге деген сұраныс көрші ел тұтынушылар тарапынан жоғары. Сондықтан келесі жылы оның экспорт көлемін ұлғайту жоспарланған. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24.